14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. XX ғасырдың 60-шы жылдары. Кеңестік жүйенің қызып тұрған шағы. Қызыл жүйенің құрығы саясатты қойып, мәдениет, спорт, білім секілді бейтарап салаларға тіс батыра бастаған уағы. Талабы мен таланты бөлек талай адамдардың діні бөлек түрі басқа болғандықтан тар жол тайғақ кешті. Ол заман шексіз қуаныш пен өлшеусіз өкініштің куәсі еді. Себебі дәл сол жылдары Қазақ сахарасында өскен бір балуанның есімі жер жаханға тарап жатты. Өкініші сол, еркін күрестен ел біріншілігінде 11 рет топ жарып, Кеңес одағы чемпионатында қарсылас шақ келтірмеген Қажымұқанның ізбасарын әлемдік додаға аттанғалы тұрған жерінен қызыл жиенің құрығы аяғынан шалды. Ол балуанның есімі Әбіл Сейіт Айханов еді. Көзі тірісінде атаңызға айналған әбекеңнің өмірі ғибратқа толы. Біз бүгін сол ғибратты өмірдің бір үзігінен сыр шертпекпіз. Әбіл Сейіт Рүстемұлы Айханов 1938 жылдың 15 сәуірінде Талдықорған облысы Сархан ауданы Покатиловка ауылында дүниеге келген. Әкесі Рүстем Ұлытан соғысына аттанып, сонда шейіт болады. Әбіл Сейіт анасы Рахила мен нағашыларының тәрбиесінде еді. Жастайынан оқуға зерек болып өседі. Әсіресе есепке алғырлығы талайларды тамсандырған. Химия пәніне де жетік болды. Әсіресе 8-9 сыныптарда Менделеев кестесін жатқа айтып, аудандық, облыстық білім сайыстарында алдына жан салмаған. Әбіл Сейіт Айхановтың өмірі жайлы айтқанда, ең алдымен тағдырына үңілу ләзім. Себебі нар тұлғалы азаматтың тағдыры шында да қызық. Қыранды құлатып, жыланды өрге сүйрейтін тағдыр атты қозғаушы күштің Әбіл Сейітке тосқан сыйы бөлек тұғын. Күрестің әдіс тәсілін меңгеру былай тұрсын. Ауылішілік той домалақтарда күрескені болмаса, сарқандық бозбала боз күлемнің үстіне бұрын соңды шықпаған көрінеді. Алгебра пәнінің алғыры болып, ауылдан қалаға аттанған бозбаланы бүкіл одаққа аты мәшкүр балуан болады деп ешкім ойлаған жоқ. Менің ойымша балуан деген жаңа бұлшықет білеудей сондай мығым денелі гүржеген адам болу сияқты еді. Бірақ Әбіл Сейіт қазіргі мына баскетболшы, волейбол жігіттерден аумайтын ешқандай бұлшықет жоқ, талдырмас ұзын бойлы жігіт еді. Бұл алдымен неге барады айтпақшы? Казгуге юрфаққа ма бірдеңеге барады? Сөйтсе, сол жерде документтерін өткізетін уақыт өтіп кетті. Содан бұған айтады, сен физкультурнинге бар, сонда документ қабылдайды деп. Махамет Жанов деген ректор қорқып қалады коридорында. Шақырып алады, әй бала бергеші деп. Сөйтіп, сен оқуға түсуге келдің ба? Я оқуға түсуге келдім. Қайда тапсырдың? Осында шаңғы бөлімінде тапсырдым. Ой, сен шаңғыны қой. Сен баскетболға бар, мына бойың баскетболдық. Баскетбол кафедрасының арқылы түседі соған. Бірақ сол кезде сол физкультурный институтта күрестен жарыс өтеді. Содан жаңағы бұл қызығып соны көруге барады. Бұл мен бала кезден күресіп жүрем дейді ауылда. Күрес өттім. Содан қызығып жаңағы күрес жарысына барған ғой. Сол жерге барғанда жаңағы қазір фамилиясын қалдым, бір орыс тренер бұған айтады. Күресіп көресің ба дейді ғой. Көрейін дейді. Сөйтіп бір пәлен жыл күресіп жүрген біреумен күрестіреді. Соны бұл асып ұрады жаңа. Содан бастап бұны жаңағы орыс кафедраға, секцияға шақырады. Бұл 1957 жылдың 7-ші қарашасы еді. Ең алғашқы белдесу, ең алғашқы жеңіс және жеңіліс. Ауылдан келген алып жігіт орыс балуанын әпсетте жатақ алып лақтырады. Әйтсе де бұл әдіс еркін күрестің ережесіне сай болмағандықтан төреші орыс балуанының қолын көтереді.
алғаннан қайтпайтын қайсар жігіттің жеңілістен кейінгі әрекеті бүкіл жұртты тәнті етті. Жығылса да жеңілдім демеген Әбілсейіт, өзінен кейін бозгілемге шыққан Аманжолов, Сәдуақасов секілді балуандардың күресін жіті бақылап, әдіс тәсілдерін көкейіне тоқып алады. Соның арқасында аталмыш додада Айханов қола жүлдеге қол жеткізді. Өте талантты азаматтың бірі ғой енді. Оған ешқандай шек жоқ. Ол кісінің істеген еңбегін біз бағалай білуіміз керек. Сонда ағаларымыз Қазақстанның кім екенін көрсетіп кеткен. Сол кезде қиын кезеңнің өзінде. Сонда бұл Әбілсейіт Айханов 1957-58 жылдар күресті бастаса, 59 жылы Сырғалықтың спартакиадасына барды. Сонда 62-63 жылдары арада 3-4 жыл өткен кезде бұл әлемдік деңгейдегі балуан дәрежесіне көтерілді ғой. Ол дәуірде шағын мемлекеттер алып империяның ашса алақанында, жұмса жұдырығында болатын. Тілімізге тұзақ, ділімізге сызат түскен алмағайып заманда елдің намысын жанып, рухын көтеретін ер азаматтар ауадай қажет болды. Ел тілегі қабыл болып, 1955-60 жылдары Қазақ даласында жеңіл атлетикадан Ғұсман Қосанов, Әмин Тияқов, Совет Исамбаев, бокста Әбдісалан Нұрмаханов, күресте Амангелді Ғапсаттаров, хоккейде Қазбек Байболов, футболда Тимур Сегізбаев секілді қазақ жігіттерінің есімдері жасындай жарқ етті. Осы үркердей топтың ортасында Әбілсейіт ағаның орны бөлек еді. Сол кездегі беткістер азаматтарымыздың қатарында Әбілсейіт жаңағы, Әбдісалан Нұрмаханов, Әмин Тұяқ, Ғұсман Қасанов, сосын жаңағы Октябрь Жарылғаповтың атақты спортшылар болды. Соларды көріп, соларға арқа сүйеп, қазақ жастары, бүкіл қазақ халқы марқайып отыратын. Енді елімізді танытқан осындай азаматпен қатар жүрдің өзі үлкен мақтаныш болды. Жаңағы менің достарым, басқа балдар, абырай сен Әбілсейітпен қатар жүрсің, суретін алыпсың деп, мені кәдімгі аспанға барып тастайтын бір патшамен қатар жүргенімдей болды. 62 жылы біздің халық өз жерінде 28%-ке түсті. Біз отарлаудың әбден сол ең шыңырауына бата жаздап тұрған кезіміз, біздің қазақ халқының өз жерінде 1/3-нен аз. Халықтың 1/3-нен аз, 28%. Сол кезде халыққа бұл жеңіс ауадай қажет еді. Жеңіс бірдің еншісі. Десек те, кейбір жеңістер дүйім жұрттың, түгел халықтың мерейін асырып жатады. Әбілсейіт Айхановтың Тбилисидегі топ жаруы сондай ұлы жеңістердің бірі еді. Одан кейін тың игерудің алапаты бар. 2 миллион жаңа басқұлттың адамдарын әкеп, Сарықаға әкеп қаптатып жіберді большевиктер. Содан кейін 28% түсіп, еңсең әбден түсіңкіреп, енді шұрайлы жердің бәрінен айырылғандай болып, ұлттық мәртебенің айырылғандай болып тұрған кезінде атойлап Әбілсейіт шықты ғой. Әбекеңнің дене тұрқы ширақ болатын. Күрес киімін үстіне іліп, бозгілемге шыққанда құдды бір жеңіл атлеттерде елестейтін. Белдесердің алдында денесін ширатып жатқанда буылтық-буылтық бұлшықеттері ойнақшып, жиналған жұртты таңдай қақтыратын. Әсіресе күрескен сәтінде Әбілсейіт Айхановтың көздері жалт-жұлт етіп, өз жемтігімен ойнаған көкжал ғасқыр секілді шалт қимылдайтын. Оның Бакуде өткен КСРО кубогындегі ақтық айқасы әлі күнге дейін ел есінде. Олимпиаданың 2 дүркін чемпионы, әлемнің 4 мәрте чемпионы атанған Александр Иваницкийдің жауырынын шаң қаптырғанда зал толы жұрт сілтідей тына қалған еді. Бұл енді қазақтың тарихындағы үлкен жеңіс болатын. Сол жеңіспен өзі әбден отарланған, әбден рухы жаншылған 37-38-40 жылдарға дейін бүкіл мықтыларынан бар, асылдарынан айырылған, азаматтан айырылған біздің халық үшін бұл бір бөлек жеңіс болды. Бұл халықтың рухын көтерген жеңіс болды. Бұл тек қана Айхановтың бозгілемдегі бір Совет одағының алтын медалін алған шектеулі ғана дәрежедегі жеңіс емес, бұл ұлттың мәртебесін көтерген, ұлттың мерейін өсірген жеңіс болды. Ол заманда әлем чемпионы болудан гөрі Совет одағының чемпионы болу әлдеқайда қиын. Өте мынау тау халықтар әсіресе оларда палуандар елі деп атайды ғой, тегіннен тегін емес. Иваницкийді
официальный жарыстарда Айханов екі рет жеңген Совет одағының чемпионатында. 1959 жылы болу керек, қателеспесем, кіммен Айханов екеуі кілемге шығады ғой. Алдында дейді, бір бөлек бітімді бір қазақ шықты дейді. Бірақ ай осы алыс қозай қоймас, бірінші разряд болған ғой, бұны тек ұтып аламын ғой деп, бұл мастер спорты Совет одағының чемпионатына жүлде алып жүрген кезі Валецкийдің. Сөйтті де бір кезде алтыда оқыранып жаңағы асау айғыр сияқты оқыранғандай болды да оң аяқты маған соғыс салды дейді. Ей, мынау күрестінбейді екен ғой деп жаңағы алдын оң аяқтан ұстай берген кезде ұстағаным сонда дейді. Бір кезде аспанға ұшып бара жатқанымда бірақ білдім дейді. Аспанға ұшып бара жатқанымда бірақ білдім дейді. Сөйтті де Айханов мені сонда бірінші разряд қазақ болғаны мені сол белдесуде ұтып алды дейді. Сол Иваницкийді Айханов алғашқы белдесуде ұтып алады ғой, аяғын беріп тұрып. Айхановты содан кейін сыр құрама командасына қабылдайды. Сыр құрама командасына қабылдайды. Бүкіл дүние жүзі Айхановтың аяғына сескенетін болады. Жұрт аяғын беруден қорқатын қашатын болса, жұрт Айхановтың аяғын ұстаудан қашатын болады. Бүкіл дүниежүзілік күресте осындай бір тенденция пайда болады. Әрбір балуанның өзіндік айла тәсілі болады. Ертеде шығыс жекпе-жегі шеберлерінің бірі, мен 10,000 әдісті үйренгеннен гөрі бір тәсілді 10,000 мәрте қайталап, шыңдағаным абзал деген екен. Ие, кез келген боз кілемді аттаған балуан ішкі түйсігі арқылы немесе жаттықтырушының көрсетуі арқылы өзінің қарымды тұстарын дәл анықтап, соған сәйкес күресте белгілі 150 әдістің бірін шыңына жеткізе меңгеріп алады. Ал әбекеңнің сүйікті тәсілінің бір ерекшелігі, айланың мұндай түрі боз кілемде бұрын-соңды болмаған екен. Әбекең өзінің әдісін аяқ ілгек деп атаған. Әлем біріншілігінде 4 мәрте топ жарған Александр Иваницкийді осы тәсілмен 2 рет жеңгенде дүйім жұрт таң қалыпты. Соның жағы әдісіне бәрі сол сонда таяқ жеді ғой енді. Бәрі сол бір жақсы бір әдісі болды да аяқ беріп қойып, көтеретті лақтырып жіберетін дейді. Соны бәрі білетіра соны істейтін. Сол бір ғана тәсілмен талай жарысты жеңіп шықты. Ол Совет одағының чемпионы болған жігіттер болды қазақта. Басқа спорттың түрлі азаматтар болды, бірақ Айхановпен аңыз болған жоқ та. Айханов жаңағы оң аяқты береді. Оң аяқты береді да қарсыласы оң аяқты ұстаған бетте қарсыласына оң аяқты асып қояды. Асып қояды да сол аяқпен орғиды. Қарсыласы сол аяқпен жаңағы сол аяғын шалайын десе, болмаса сол аяғын алайын десе, сол аяғын ұстатпайды. Сөйтіп оң аяқты асып қояды да, оң аяқты асып қояды да қарсыласын езе береді, езе береді, қарсыласын екі қолы бір кезде екі қар талады. Жоқ, аяғына, оң аяғына түскен адам бітті, одан еш уақытта қашып құтыла алмайды. Бірде бір шәкіртіме үйрете алмадым, бірде бір шәкіртім болмады. Әйтпесе сол әдісті үйретіп кетер едім дейді мысалы. Ол әдістен ешкім құтыла алмайтын әдіс деп айтып отыратын. Мен даже салмағыммен 40-50 30 килограмм, 30-40 килограмм адамдарды сол әдіспен ылғи жеңдім деп мысалы. Жаңағы монғол жаңа айтып кеттім ғой, монғолдың палуанын жеңген мысалы. Сол менің жаңағы ілгегіме ілініп содан тоңқалаң асырған мені сонда бүкіл монғол таң қалған ғой. Бүкіл орнынан тұрып қол соққан тамаша әдісі. Мысалы футболда пенальти деген бар, иә, пенальти 99% или 95% гол деп айтамыз. Қақпашы мен шабуылшы жеке тұрады, 7 метрлік қақпаға шабуылшы қалаған бұрышына тебеді, не тоғыздыққа тебуі мүмкін, не бестікке тебуі мүмкін. Еркін күресті ең осал жері балуанның аяқ. Айхан қарсыласына аяғын берген ғой. Бұл дүние жүзінде өте сирек қолданылатын аса дарынды сол жаңағы жүздің ішінде бестікке кіретін, тіпті керек болсаң үштікке, екілікке, тіпті сол жүздің ішінен топ жарып шығатын балуандар ғана қолынан келетін нәрсе аяғын береді. Аяғын береді, оң аяқты береді. Оң аяқты береді, сол оң аяқты берген кезде оң аяқты ұстаған балуан қармаққа түседі. Басқа балуандар аяғын беріп қармаққа түссе, Айханов оң аяғын беріп қармаққа түсіреді. Бұл дүние жүзінде теңдесі жоқ, өте сирек кездесетін құбылыс та, бұл күресте құбылыс. Тарихтың таспасын кері айналдырып, талайдың жауырынын жер қаптырған тау тұлғаларды жіктейтін болсақ, Қабанбай мен Наурызбай, Қажымұқан мен Балуан Шолақ секілді батыр бабалардың өнегелі өмірі ойға оралады. Ентелеген жаудың еңсесін басып, ұлтымыздың мерейін асырған теңдессіз тұлғаларды ешкім еш уақытта ұмытпақ емес. Әрқайсысы өз биігінде. Бүкіл саналы ғұмырын күреске арнаған әбекеңнің де даңқ шежіресінде өзіндік орны бар. Ағамыздың тек өзіне тиесілі аяқ ілгек әдісі
оның даңқын төрткіл дүниеге танытқан еді. Кезінде кеңестік журналистердің көз майын, сөз маржанын тауысып жазған тақырыптарының бірі осы Айхановтың айласы болатын. Сонда 62-63 жылдары Әбілсейт Айхановтың күресін сол кездегі жаңағы күрестің майталман мамандарының өзі қатты мойындаған. Совет Одағы құрама командасының бас бапкері Галкин айтады дейді, Петр Галкин деген кісі айтады дейді. Бір кісі алып келген ғой, күрестің 150 әдісі деген кітапты. 150 әдісі деген кітапты алып келген кезде, егер Айхановтың жаңағы әдіс айласын сіз ертерек білгеніңізде, күрестің 151 әдісі деген кітап жазған болар едіңіз деп, сонда Айхановтың жаңағы күреске қосқан жаңалығын, бір жаңағы бір бөлек бір қолтаңбасын жаңағы мойындағанда сол кісілер. Әбілсейіт Айхановтың белдесуін алғаш рет 1958 жылдың қараша айында көрдім. Әбілсейіт Айханов КСРО спорт шебері Сурен Амьян дегенмен күресті. Екеуінің белдесу барысында бірден Амьян жаңағы Айхановтың аяғына жармасып ұстап алды да соны көтерумен жүрді. Бірақ екінші аяғын ол шалып немесе жаңағы басқа да әрекеттер жасап оны жыға алмады екінші аяғын. Сонда былайша айтқанда Амьян сол біраз уақытын жаңағы Әбілсейіттің бір аяғын ұстап жаңғыз аяғымен күресумен өткізді. Сол белдесуде Әбілсейіт Айханов жеңіске жетті. Бұл алғашқы жеңісі болатын. Әбілсейіт Айханов қарсыласының аяғына ентелей кіргенде де шалт қимылдайтын. Оның жылдамдығынан талай балуан опық жеді. Әсіресе 1961 жылғы Чехословакияның астанасы Прагада өткен айтулы жарысқа Әбілсейіт Айханов ерекше дайындықпен аттанады. Балуанның әр адымын аңдып, әр қимылын бағып үйренген әбекең шаршалаңда қарсылас шақ келтірмеді. Бірін шалқалай лақтырып, бірін жан басқа салып, желігіп шыққан жеті балуанның мысын басып, ақтық бәсекеге шығады. Спорт журналистикасының майталмандары Прагада өткен айтулы бәсекені Айхановтың атой салған додасы дейді. Айханов финалда, Айхановтың салмағы 83-84 килограмм, оғысы 38 жылғы болса жасы 23-ті, сонда салмағы 140 килограмм, бүгінгі кубат деген дәу балуанмен шығады. Мұн жақта 83-84 килограмм Айханов тұр. Ар жақтан 40 тал, мұн жақтан 14-15 килограмм тал, сонда 25 килограмм кемі салмағы ауыр. Сонымен екеуі күреседі, сонда кілемге шығып барған кезде Катулин айтты дейді. Әбілсейіт, Айхан, сен міндетіңді орындадың, сен финалға шыққанның өзі үлкен жеңіс. Сонда ойлап тұр ғой, қазір анау дәу 140 килограмм, 1.5 сантиметр дәудің астына қалып қойса да көңіл түсіп шығады. Мен оның көңілін көтеріп жүрейін деген бір ой болды мәкен. Сен міндетіңді орындадың, сен еркін күрес. Не болса да. Сен тайсалмай күрес. Айқас дейді ғой, белдес дейді ғой. Сонымен Айхан шығады. Жаңағы көкжал қасқыр мен арыстанның белдесуіндей. Болмаса көкжал қасқыр мен үлкен жаңағы қараюдың белдесуіндей. Дәу, біреуі дәу, біреуі жаңағы шағын. Сонымен екеуі сарт тұрып айқасқа түседі. Айқасқа түседі. Бір кезде Әбілсейіт Айхан жаңағы кубатты көтеріп алып ұрады ғой. Көтеріп алып ұрған бәленбай мың адамдық жаңа Прагада күрес залы тым тырыс болып қалды дейді. Араның ызың естіледі тым тырыс болып қалды дейді. Иә, Әбілсейіт Айханов боз кілемнің бурасы еді. Кеңестік дәуірдегі күрес мамандары оның күштілігін бір ауыздан мойындаған болатын. Десек те, оны әлемдік додаларға және олимпиадаға мүлдем жібермеді. Бар кінәсі қазақ боп туғаны. Соның салдарынан айтулы додаларды айқын жеңсе де, сұрқай саясаттың сызып берген шекарасынан ары аса алмаған. Иванский мақала жазыпты. Кім Әбілсейіт Айханов деген қазақ болып палуан болып еді біздің салмағымызда. Өте мықты палуан еді. Соған обал жасады. Бірде бір жарыстарға апармады оны. Мен өз басым оның жаңағы оң аяқпен ілетін әдісінен екі рет түсіп, екі рет жеңілдім. Мен екі рет әлем чемпионымын. Оны неге апармайтыны түсініксіз болды сол кезде. Оның жаңағы КСРО құрамасына алынбай жүргеннің себебі де бір жағынан мінезінен. Мінез болғанда ол бостан бос шыққан жоқ. Өзінен жеңіліп тұрған адамды құрамаға алып кеткеннен кейін жаңағы сондай реніш мінез пайда болды. Оқу жаттығу жиындарында жаңағы спарринг дейді ғой, бір бірімен жаңағы бір салмақтағыларды бір бірімен жаңағы жаттығу жасау. Сонда спаррингте екі рет жеңген Медебетті жаңағы әлемнің пәлен дүркін чемпионы.
Сонда ол айтқан, условия қойған, егер құрама командада менің салмағымда Айханов баратын болса, мен бұдан кейін күреспеймін деген сонда шарт қойған өзінше. Айханов пен Медведтің бұл текетіресі 1962 жылы Алушта қаласында өткен еді. Әлем біріншілігіне кім жеңсе, сол бармақ. Әбілсейіт белдесу үстінде қарсыласына оң аяғын қайта-қайта ұсынып, еркін ойқастайды. Ал орыс балуанының жанкүйері, өзі Әбекеңнен талай жеңілген Александр Иваницкий қапталдан «Саша, аяғынан ұстама, аяғына жолама» деп айқайлап әлек. Медвед қазақ балуанының оң аяғын ұстаудан қашқақтап шегіне беріпті. Әйтсе де, Айханов орыс балуанының құрығына жеңісті уысына түсіреді. Бірақ Мәскеудің ығына жығылған бапкерлер алқасы әлем чемпионатына Медведті алып барады. Оның үстіне Сергей Преображенскийдің Әбілсейіт Айхановты ЦСКА-ға шақыруы, ал өр мінезді қазақ жігітінің ұсыныстан бас тартуы жағдайды мүлдем ушықтырып жіберді. ЦСКА дегеніміз армияшылардың әскери клубы. Армияшылардың әскери клубы дегеніміз Совет одағында бүкіл әскери құрылымдардағы барлық әскердегі ең дарынды деген спортшылардың бәрі ЦСКА-ға баруға міндетті. Сол Сергей Преображенский, Сыр қарулы күштері құрама командасының бас бапкері, ЦСКА-ның аға тренері Айханов шақырады ғой. Ал бұл жеңгеннен кейін, Иваницкий жеңгеннен кейін, Совет одағының Спартакиадасын ұтқаннан кейін, Тбилисидегі жаңағы гран-при әлемдік кіші чемпионат деген халықаралық турнирді екі рет қатар ұтып алғаннан кейін, халықаралық жарыстарда қамшы салдырмай жаңағы бас бәйгені олжалай бергеннен кейін көз түсіпті Айханов ЦСКА-ға шақырады. Айханов бармайды. Преображенский тағы да шақырады. Айхановтың ішкі ойы, мен ЦСКА-ға барсам, қазаққа қарсы шығамын. Мен ЦСКА-ға барсам, үлкен бір айтулы жарыстарда қазақ болғандарымды ұстасам, белдесем, мен сонда қазақ болғанын жеңсем, мен қазақтың намысын қорғағаным қайсы. Мен бәйгені, намысты, жеңісті орысқа берген боламын, Мәскеуге берген боламын, сондықтан мен бармаймын. Мен не көрсем де қазақтың жерінде көремін, не көрсем де қазақтың елінде көремін, не көрсем де қандай жағдай душар болсам да осы қазағыммен бірге көремін деп табандап тұрып алады. Осы бір әрекетінен Әбілсейіт Айхановтың ұлтжанды азамат болғанын аңғаруға болады. Өзге ұлт үшін күресуден, қазақпен тіресуден бас тартқан арда тұлға өмірінің соңына дейін сол ұстанымына берік бола білді. Тіпті Ресейден келген зәрлі хаттың өзі Әбекеңнің темірдей ұстанымына сызат түсіре алған жоқ. Совет одағының қарулы күштерінің бас бапкері Сергей Преображенский Айханов үйіне хат жазады. Әбілсейіт Айханов, ЦСКА-ға кел, Совет одағы құрама командасына саған есік ашық келсең, олимпиада, әлем чемпионаттарына баратын жолың ашық. Даңғыл жолға түсесің, кел, сен менің шәкіртім бол дейді. Ал егер келмесең дейді, сен ана қазақтың байтақ даласында сен аталарың қалай шіріп өлген болса, сен сол далада шіріп қаласың. Саған бүкіл Сыр құрама командасының да Сыр чемпионатының жүлделерін де медальдарын бәрін есігі жабық дейді. Сөйтіп хат жазып жібереді, зәрлі хат жазып жібереді. Сөйтеді Айхан Сыр чемпионаттарында 4-5 орыннан аспай қалады 70-ші жылға дейін. Иә, сол оқиға Әбілсейіт Айхановтың өмірін күрт өзгертті. Бұдан кейін одақтық жарыстарда Қажымұқанның ізбасары жеңіс тұғырынан көріне алмады. Оның әлемдік додаларға қатысып, олимп ойындарында топ жарсам деген арманы қызыл саясаттың құрбаны болды. Десек те, Әбекең өзі қатысқан халықаралық жарыстардың барлығында мықтылығын дәлелдей білді. Бұл енді Совет одағында бір-ақ рет па жеңілген, үйте де өзінің қателігінен жеңілген. Алғашқы бастаған кездерде жеңілген, одан кейін жеңілу дегенді білмеген. Ал халықаралық бірде бір турнирде жеңіліп көрмеген. Атақты Моңғолияның Тугвен Дорж деген балуаны жаңағы, ол Моңғолияда балуандарға лақап атақ береді. Піл деген, арыстан деген, лашын деген, тағы сондай атақтар береді. Ол 7-8 атағы бар. Соның ең жоғарғы атағы піл болса керек, жаңағы Тугвен Доржды бұл енді еркін күреспен алдында жеңіске жетті басқа балуан жұртты. Содан кейін Моңғолияның ұлттық күресімен күресті, жаңағы Айхановты өтініп соған қатысуға сұрады. Соған ұлттық күрестің мықтысы Тугвен Доржды көтеріп алып, айналдырып, жауырын кілемге тигізіп, соған бүкіл қазақ халқы риза болып, жаңағы моңғолдар таңданып, апырай осы біздің пілде жығатын балуан бар екен ғой деп Әбілсейітке орнынан тұрып қол соққан. Жалпы Әбілсейітті кейін мен Моңғолияға барып жүргенде кей үйде Әбілсейіттің суреттерін тұрғанын көрдім. Қызыл жиенің құрған тұзағы ақыры Әбілсейіт Айхановты қақпанға түсірді. Бозкілемдегі көпе көрінеу әділетсіздіктер намысты жігіттің наразылығын арттырып
спорттан шектетті. Десек те, Әбікең боз кілемнен алыстаса да, күрестен кеткен жоқ. Өзінің әлем чемпионы болсам деген арманын бөлек бір мақсат жолына қиды. Оның ендігі арманы қалған ғұмырында қазақ балуандарын чемпион ету еді. Бұл кісі 1971 жылы Сырғалықтан спартакиадасына Қайрат қоғамының жаңағы бапкер бола жүріп, қазақ құрамасын, таза қазақ жігіттерінің құрамасын сатып апарайық деп 1971 жылы одақ көлемінде үлкен шу шығарған кісі. Совет одағының кезінде ондай бастама көтеру, ондай әңгіме айту деген нәрсе басын кетумен бірдей да. Балуан Шолақ, Қажымұқан сияқты қазақ шыққан қазақтың арасынан солардың жолын жалғастыра алатын жаңғыз мен болдым. Маған Алланың берген күшіне, Алланың берген бақытына қуан. Бірақ мен соны жаңағы бүкіл әлемге жарқыратып көрсете алмадым. Менің арманым сол деп айтып отырасың. Сондықтан маған не беріңдерші, мүмкіндік беріңдерші, мен өзім сияқты палуандар іздеп тауып, соларды әлемдік дәрежеге жеткізгім келеді. Бірақ бұл кісіге ешкім жұмыс бермейді, дұрыстап. Ешкім сенім артқысы келмейді. Сондағысы жаңа мінезі андай мындай, енді мінез кімде болмайды, әркімде әртүрлі мінез болады. Арман жаңағы қазақ жастарын құрмет тұғырын әлемдегі ең биік сатысынан көру болатын. Алла тағалам сол Әбілсейт досымның, құрдасымның арманын мейлінше тезірек жүзеге асырса деген тілегім бар. Тар қапаста буылығып өскен қыранның күйін кешу Айхановтың тағдырына әу бастақ жазылған екен. Талай балуан жығалмаған нар тұлғасын кеңестің сұрқай саясаты жықты. Оның боз кілемдегі қарсыластары бір басқа болса, өмірдегі дұшпандары бір бөлек еді. Десек те, олардың ешқайсысы Әбілсейіт Айхановтың рухын сындыра алмады. Қазақтың қанынан жаралған қайыс мінезді Айханов өле өлгенше күресіп өтті. Сондықтан оның өнегелі өмірін боз кілемді енді аттаған әрбір ұлан білуі тиіс. Намысты балуанның өмірін әр азамат тәлім тұтса, боз кілемдегі ел байрағын көкте желбіретері сөзсіз.